Өңірлерді дамыту бағытында елімізде 4-ші деңгейлі бюджет енгізілген еді. Яғни тұрғындар саны 2000-нан асатын әрбір ауылдық округтың дербес қазынасы пайда болды. Әрі Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы жергілікті әкімдерді арнайы курстан өткізді. Бюджетпен жұмыстануды меңгерген әкімдер енді жаңа жобаларды жүзеге асырмақ. Мәселен, Круглозерный кентінде көп қабатты тұрғын үй бой көтереді. Пәтерлер мемлекеттік және бюджеттік сала қызметкерлеріне берілетін болады. Былтырғы жылдың аяғында жергілікті өзін-өзі басқаруды жетілдіру үшін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мемлекеттік басқару академиясы әкімдерді арнайы курстан өткізді. 2 аптаға созылған шарада алдымен әлеуметтік экономикалық мәселелерді шешу жолдары оқытылса, кейін әкімдер тәжірибе жүзінде сынақ тапсырды. Яғни топтаса жұмыс жасап, жаңа жобалар дайындады. Осы арқылы құрылыс саласының да қыр-сырын меңгерген еді. Қазіргі реформа бағытында деген көптеген қиыншылықтар туындап отыр. Сол қиыншылықтарды шешу үшін біздер деген екі жұмалық семинар өткіздік. Жобалық менеджментте 3-4 кісіден жиналып, өздерінің деген көкірегінде жүрген жобаларды деген іске асыруға ұйымдастырды. 4-ші деңгейлі бюджет бекітілгелі биыл өңірде алғашқы әлеуметтік нысанның құрылысы басталмақ. Нұрлы жер бағдарламасымен Круглозерный кентінде 48 пәтерлі 3 қабатты тұрғын үй бой көтереді. Баспаналарды мемлекеттік және бюджеттік сала қызметкерлеріне табыстау көзделген. Орындау нәтижесін, барысын, алгоритмін сол академия қабырғасына алған болатынбыз. Және де тағы да бір айта кететін жайт, академия қабырғасында бізде видеоконференция болған болатын. Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігімен бірлескен. Бұл жерде біздер 4-ші деңгейлік бюджетке қарасты мәселелерді көтерген болатынбыз. Біздің ұсыныстарымызды қабыл алып, қазіргі таңда ол бойынша жұмыстанып, оң нәтижесін көрудеміз. Құрылыс компаниясы директорының айтуынша, нысанды салу барысында тек отандық материалдар пайдаланылады. Қазір учаскеге блоктар әкелінген. Күн жылынып, қар ерісімен құрылыс жұмыстары басталады. Материал будет весь использован. Құрылыс барысында тек елімізде өндірілген материалдарды қолданатын боламыз. Нысанның аумағы 3,5 мың шаршы метр. 6 пәтер 3 бөлмелі болса, қалғандары 1 және 2 бөлмелі пәтерлер. Баспаналар ауылға келген жас мамандарға, мемлекеттік қызметкерлерге беріледі деп жоспарланған. Облыста тұрғындар саны 2000-нан асатын 45 ауылдық округ бар. 100 нақты қадам ұлт жоспары шеңберінде әрқайсысының дербес бюджеті бекітілген. Еркебұлан Смадияров, Ербол Меңдіғалиев, Нұртай Батырғали, ақ жер телеарнасы.